Ал біздер енді былай, анашым, орталыққа келесіз бе, әкешім екеуіңіз? Әкешім, келіңіз, мына жерге тұрыңыз. Барлығыңыздың назарларыңыз лед экранда болсыншы, ардақты ағайын. Келіңіздер, барлығыңыз келіңіздер. Сіздің жігітіңіз сол, сіздің жігітіңіз бастаған тосын сый, ұлдарыңыздың атынан, келіндеріңіздің атынан Асқар Тау әкем бастаған лед экранға назарларыңыз. Кеттік. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын! Баршаңыз тойымызға қош келдіңіздер! Бүгін біздің аяулы анамыз, бізге әлемнің жарығын сыйлаған анашымның 60 жас мерейтойы. Жаным анашым, мерейтойыңыз құтты болсын, 100 жасаңыз! Біз сізді қатты қатты жақсы көреміз. Көп созбай, Асқар Тау әкеміз және ұлдарыңыз Берік, Бейбіт, Талғат, Ернар ұлдарыңыздың және келіндеріңіздің атынан сізге арналған тосын. Біз үшін жаныңды арнадың. RAV 4 автокөлігі, 60 жасыңызбен күл бар. Анашым, құтты болсын!